3 жыл бұрын елімізде ауыл әкімдерін тікелей сайлау мүмкіндігі берілген болатын. Бұл мүмкіндікті алғаш пайдаланғандардың бірі Сачков ауылдық округінің тұрғындары. Олар әкімді өз бетінше сайлаған. Үміткер біраз болғанмен ең көп дауысты Нұрлан Айтмағанбетов жинады. Ол Сачков ауылында туып өскен және бірнеше жыл әкімдікте бас маман қызметін атқарған. Сондықтан бұл ауылдың проблемалары мен осал тұстарын бес саусағындай біледі. Мұндай сайлау алғаш болған соң көп нәрсе белгісіз болды, бірақ менде сайлауды кампания мен агитациялық жұмыстарым дайын болды. Мен өзімді сәтті қорғадым деп ойлаймын, қазір сол айтылған бағдарламаларды жүзеге асырып жатырмыз. Үш жылда біраз жұмыс тындырдық деп айта аламын. Бір жерде 100%, бір жерде 80%, ал бір жерде 50%-ға жұмыс аяқталды. Бірақ алға қойған міндеттерді орындап жатырмыз. Бірінші мәселе және тұрғындардың сұранысы болған орталықтандырған ауыз суды тарту. Ауылдағы басты мәселелердің бірі ауыз судың жоқтығы болған еді. Нұрлан Айтмағанбетов қызметке келе сала бұл мәселені бірден қолға алған. 2 жылдың ішінде мұнда су құбыры тартылып, өткен жылдың басында ауыл тұрғындары орталықтандырған ауыз суды пайдалана бастады. Округ құрамына Сачков және Константиновка ауылдары кіреді. Ол елді мекендегі тұрмыс жағдай басқа ауылдардан айырмашылығы жоқ, дейді әкім. Константиновка ауылындағы су құбыры жасалу сатысында құдық әлі аяқталмаған, бірақ процесс жылдам қарқынмен жүріп жатыр. Бұл 2 жылдық жоба, алайда су құбырын биыл іске қосу жоспарланып отыр. Жұмыс уақытынан ерте аяқталды деп ойлаймыз. Сачков ауылында да құрылыс жүріп жатыр. Асфальт төселді, енді ұсақ түйектер ғана қалды. Қазіргі таңда ауыл әкімінің алдында бірнеше міндеттер тұр. Ең бастысы биылғы жылы жоспарланған барлық жобаларды мерзімінде аяқтау. Оның ішінде жолдарды жөндеу, су құбырын аяқтау және жарықтандыру жұмыстары. Бұл жергілікті тұрғындардың кездесулерде көтеретін өзекті мәселелері. Сондай ақ тұрғындар әкімнен ойын алаңдарын салып беруді сұрайды. Бала көп, ал ойнайтын жер жоқ. Бірақ әзірге бұл мәселе қазір қарастырылып жатыр. Виктор Ваташка, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы.